Достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Ислам. Бүгінгі видео қош келдіңдер. Мен дейтін бүгінгі видеода осындай логотиптерді салып ойнайтын ойынды ойнайтын боламын. Сендер видео бастамастан бұрын арнама тіркеліп, видеоға лайк басып қойыңдар. Ал біз видеомызды бастаймыз. Геймингді басайық, достар. Категория таңдаңдар деп тұр бізге. Гейминг категориясын таңдаймыз біздер, достар. Логотиптер саламыз, в общем, әртүрлі суреттер салатын боламыз, солай жасатын боламыз. Ал кеттік. Не саламыз екен, не саламыз, не саламыз? PlayStation'ның суретін саламыз екен, достар. Ебать, қиын болайын деп тұр, достар. Енді сәл пәл болсын қиын болайын деп тұр. Осындай болады екен PlayStation'дікі. Былай, былай болды, есімде қалды. Так, енді саламыз. Так, қара, қара түс керек бізге. Мыналар 2 сағат ашылады. Міне, интернет жақсы ұстамай жатыр, сондықтан. Так, қалай болатын еді? Былай түсірейік, сосын былай болатын ба еді, сосын былай, былай. Есімнен шығып кетті бар ғой, достар. Қазір күте тұрыңдаршы. Мен мына жақта екінші телефонмен, в общем, қазір соның фотосын көретін боламын. Солайынан ұтып кетуіміз керек болады. Бүгін біздер хитрый митрый крыса болып ұтып кетуіміз керек қазір біз, достар. Оны өшіре тұрсам да болады негізі. 92 секунд бар екен. Өшіре тұрайық, өшіре тұрайық мынаны. Мен оған дейін PlayStation логотипін, PlayStation логотип. О, достар, міне, PlayStation логотипін таптым мен. Сәл қалыңдау қыламыз, сәл қалыңдау қыламыз. Ей, қайда кетіп қалды? PlayStation логотипі болып таптым, достар. Былай, ойбай, сәл қалыңдау қылу керек негізі ше. Неғып қара түс болып кетті, ей, достар? Тоқтаңдаршы, не болып жатыр? Былай, мына жер сәл қалыңдау болады екен. Сосын мына жағы былай болады екен. Сосын мына жағы былай и арты былай. Неге осылай болады екен? Жаңа мен көріп алдым интернеттен, достар. В общем, осылай хитрый болып кету керек бізге. Мына жер сәл тимей тұрады екен да. Осы жерді сәл алып тастаймыз. Мына жер сәл фигурасын дұрыстап жібереміз. Мына жер сәл қалыңдау болып қалыпты. Міне, достар, енді сосын мына жерге былай, былай сәл ұзын сызығы болатын еді. Міне, достар, біздің PlayStation'ымыз, PlayStation логотипіміз дайын. Ей, не болып жатыр? Ей, мен өліп қалдым, достар, мен өліп қалдым, прикинь. Е, мынау айуан итеріп жіберді ма, бірдеңе. Екеуміздікі бір жерге жабысып қалды, достар. Қараңдар, мынау Кая деген ба біреумен, в общем, екеуміздікі бір жерге жабысып қалды. Не, жасыл мына жерге не сызылып кетті? Ей, өшіріп тасташы. Уақыт болды деп жатыр енді. Уақыт болды енді. Собираем рисунки дейді. Қазір біздің рисунктарымызды жинап жатыр. Енді қазір дауыс беретін боламыз. Давай, начните голосование дейді, достар. Давай, дауыс береміз. Так, так, менікі шықса, бірінші болып өзіме дауыс беремін. Ешкімге дауыс бермей отырамыз, достар. Сосын соңында өзімізге дауыс беретін боламыз. Ал ендеше сендер видеоға лайк басып, анаға тіркеліп қойыңдар, осындай қызықты контенттер ұнап жатса. Міне, достар, менікі әрине әдемі шыққан. Еба, достар, бес адам маған голосование берді, достар. Ебать, менікі ұқсаған, в общем, достар. Мен өйткені интернеттен көріп істедім. Мына жерде профессионал суретшілер бар. Е, мынау, мынау әдемі шыққан негізі ше. Ешкімге дауыс бермейміз, өйткені бір дауыс бізден жеңіп кетуі мүмкін. Соның өзінде бес адам дауыс берді мен дауыс бермегеннің өзінде. Яғни шетіндегі менікі емес пе еді? Мына жерде де ешкімге дауыс бермейміз, достар. Мына екіншінің негізі әдемі шыққан екен. Ё-моё, достар, анаған алты адам дауыс беріп жіберді. Мен жеңіп қалатын сияқтымын негізі. PlayStation 5 жоқ қой мына жерде ше. 5 деген санды алып тастау керек, дұрыс емес деп ойлаймын. Е, мына жер, мына екінші не, не сызып қойған? Еш, үлгермей ма, бірдеңе ғой мыналар. Ё-моё, просто так сыза салған затқа бес адам дауыс беріп жатыр ғой. Екінші раунд бітті, енді финальный раунд дейді, достар. Давай, әрине, менікі, менікі, әрине, әрине, менікі, менікі. Жоқ, достар, мынау ұтып кетті. В общем, мынау кім бар ғой, сол ұтып кетті енді, достар. Бізде мен екінші орын алдым қазір. Қазір енді екінші раундта да осындай бірдеңе сызып көретін боламыз. Так, мыналарға бере салайық. Мына екі, біріншіге береміз дауысымызды. По-любому уже мен екінші орын алып тұрмын. Так, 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 финальный раунд дейді. Мен шығам ба, мен шығам ба? Финальный раунд бітті. Достар, мына Кия и победителем остановиться дейді. Достар десең, жоқ. Crazy бірдеңе бірдеңе деген ұтып кетті, в общем. Қазір бірдеңе көріп жіберейінші, достар. Тоқтаңдаршы. Қазір бірдеңе көріп жіберейін. О, микрофон қосып тұр, болды, главное, дауысым естіліп тұрса болды. Мен айфонмен түсіріп жатырмын, өйткені менің компьютерім, в общем, істен шығып қалды, в общем. Істемей қалды, в общем, бар ғой. Оны жөндетуім керек. Сендер лайк басып, анада келіп қойсаңдар, мен жөндететін боламын. Міне, бәрі көріп отыр суреттерді. Екінші орын алған сурет. Мен сонда екінші орынды ала алмадым ба, не сонда, не, достар? Ұят болды ғой, менікі әдемі шыққан ғой, негізі. Не, достар? Кеттік, таймер дейді, давай. Голосуйте, категория дейді. Давай, бұл жолы технология басайық, технология. Мен негізі компьютер, анау мынау, айфон сызсақ ше, мен негізі әдемі сызамын. Просто мына жерде мына ойында ше, онша сыза алмай жатырмын. Не дейді? Бірдеңе логотип тұрмыз. Не ол? X. X не? Жоқ деген сөз ба сонда? Сызбаймыз ба, не, ештеңе? А, былай X деп сызамыз екен ғой. О, достар, маған ұмыт енді мен, в общем, бұл жолы әдемі қылып сызамын. А, мен ойыма, в общем, потолок сызғым келді. Қап-қара қыламыз да. Мына қалың қыламыз. Ойбай, достар, қара цвет қылу керек еді ғой. Анда сосын осылай бояп шығамыз да. Қазір көрсетемін әрі қарай не істеу керек. Бояймыз енді, аппақ түс қайда? Аппақ түс, аппақ түс. Не, аппақ түс керек бізге, аппақ. Аппақ түспен енді былай, былайынан. Жүр, былай, былай. Ой, достар. Кешіресіңдер. Мынаны удалить. Ой. Ой, ой, достар, не болды? Ойбай, ойбай, достар. Ойбай, достар, не болды мынау? Ұят болып қалды негізі ше, мына артын қараға бояған сонша болмай қалды, соның үшін. Сонша болмай қалды бар ғой. Қазір енді мынаны сызып, өшіріп, сызып, өшіріп жүру керек болады, йо. Мынаны тағы сәл жіңішкелеу қыламыз да, и былай. Былай. Ей! Я, айуан екен ғой мыналар. Бля, достар, не істеді мыналар, ау? Менің рисункамды удалить етіп тастады, в общем, сондай читерский, хейтерский, читерский айуандардың кесірінен ғой менің өнер туындым бағаланбай жатқан. Міне, мына жерін қараға бояймыз, достар. Мына жерін сәл бүйтіп қараға бояй тұрайық та, бүйтіп былайынан, и сосын аққа бояп былай істейік, и сосын ақпен былай істеп жіберейік. Бұл жерді қараға бояп жібереміз, бұл жерді былай ақсыз жүргізіп жібереміз. Міне, достар, менікі әдемі шықты, иә, достар. Негізі менікі әдемі шықса, давай лайк басамыз, достар. Лайкты айырайықшы, достар. Давай, осы видеоның астына да бар ғой, 2000 лайк жазса, мен осының екінші частін түсіретін боламын. Анша кеттік, кімдікі мықты шығады екен? Укради брейнрот ойынын түсірейін ба, достар? Маған өзімде қысып отыр сол Укради брейнрот ойынын түсіру. Ал егер осы видео, давай, 2000 лайк жиналса, мен Укради брейнрот және де осының екінші частін екеуін бірден шығаратын боламын. Собираем рисунки дейді. Кеттік. Так, начните голосование дейді. Давай, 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 голосование жібереміз. Голосуйте рисунок, который больше всего похож на X дейді. X дейтін ол не? Хиттер дейтін ба, қандай приложение? Так, әрине, менікі. Әрине, менікі әдемі шыққан. Достар, көрдіңдер ме, менікі әдемі шыққан. Мына өзіне өзі дауыс берді ғой. Мен де негізі өз өзіме дауыс бердім. Походу, мен финальный раундта мен жеңемін, походу, істей. Походу. Так, мынанікі де әдемі шығыпты негізі бар ғой. Негізі мына жерде ақ пен қара көрсетілген да бізге. 3-3 дауыс болды. Мынаған дауыс беріп жібере салайын, төртеу болсын. Менің қарсыласым кім болады екен? Мынанікі әдемі шыққан, бірақ ақ түс емес оныкі. Йо, достар, 4 дауыс беріпті. Мынаған вообще дауыс жоқ. Не анау қызыл бірдеңе сызып тастаған. Болмайды негізі. Так, так, финальный раунд болатын шығар қазір, финальный раунд. Мыналардікін қараңдаршы, түк ештеңе емес қой мыналардікі, достар. Менікі әдемі мыналардың алдында. Қарасаңдар, мен суретке дәлме-дәл ұқсап сыздым ғой, просто мен кішкентай болып қалды сәл-пәл. Екінші раунд дейді. Екінші раундта әрине менің суретім әдемі шыққан ғой. Әрине менікі әдемі шыққан. Менікі әдемі шыққан, көрдіңдер ма? Так, болды, мен бірінші орын алып тұрмын ғой. Менен басқа ешкім бошым ала алмайды мына жерде бірінші орын ше. Уже мен жеңіп тұрмын ғой, сезіп тұрмын, уже жүрегім сезіп тұр. Ал егер мынау сол жеттегі жеңсе, екеуміз финал раундта шығуымыз мүмкін бірге. Мен ешқайсысына дауыс бермеймін. Тек өзіме дауыс беремін. Не жағына біреу алып, сол мен оған, ол маған дауыс беріп, солай екі-екі дауыстан жинап алсақ болады. Давай, мен, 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 мен. Менікі әдемі шыққан, менікі әдемі шыққан. Менікі әдемі шыққан. Кім, кім? И победитель становится дейді. Мен, конечно, достар, мен Zit Games. Мен YouTube арнама тіркеліп қойыңдар, достар. Мен Укради Брейнрот уже ойнап бастадым. Сендерге арнап Укради Брейнроттар сатып алып жатырмын, Брейнроттар. Ертең сендерге сол Брейнроттарды тегін сыйлаймын деген видео түсірмекшімін. Соған сендерге алдын ала подсказка. Так что маған арнама тіркелгендер ғана қатыса алады ол ұтысқа. Оның қашан болатынын нақты білмеймін өзім де. Бір күнді айтатын боламын. Міне, достар, менің суретім тұр ғой. Короче, менің скинім қараңдаршы, әдемі, иә. Менің скинім әдемі, иә, достар. Не дейді мынау? Цветной, радужный цвет дейді. Таңдаймыз, давай. Так, біздер шоппинг, социальный сети дейді. Біреу шоппинг таңдады, мен де социальный сети таңдадым. Өйткені социальный сети дейтін, в общем, маған ұнайды. Қазір енді TikTokты сызсақ, Twitter, тағы Twitter, достар. Мен Twitter сыза алмаймын бар ғой. Ошо сыза алмаймын Twitter. Кім көп құс па бірдеңе сызасың, в общем. Құс осындай болады екен, аузы болады екен, былай-былай қанат болады, түсініп. Так, көк түспен, так, Twitter сызамыз, Twitter, Twitter. Қазір аналар жоқ қылып жіберсе, көтім ашып кетеді да, достар. Сондай малдар бар да мына жерде да. Былай, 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 былай. Былай. Былай, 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 былай. Дұрыс сыздым, иә? Былай көзін сызамыз. Былай бояймыз енді ішін. Ішін бояймыз. Қазір енді оны өшіргішпен бір екі өшіретін жерлер бар, соларды туылып жіберсем. Өшіретін бір екі жерлері бар енді. Ана Твиттерге ұқсады, иә, біздікі. Ой, айттым ғой, осындай айуандардың кесірі ғой бәрі. Айуандардың кесірі. Осындай айуандардың кесірінен менің заттарым жоқ болып кетіп жатыр, достар. Ки. Бәрін удалить етіп, басын сызу керек. Негізі дұрыс болды ау деймін. Мен өзім ой, мә. Ой, бля. Ой, бля. Сәл жоғары оқып тастайыншы. 38, 37 ғана секунд қалды. Үлгермеймін ғой мен мына тұрсында. Я үлгерем, походу. Болды, үлгерем ғой, смело үлгерем. Мына жерді бүйтіп удалить ету керек. Аты болмай қалғанша. Ауыздары ұқсап бүйтіп фук, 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 фук. Негізі сынай қалды, негізі ше. 4-ақ секунд қалды. Достар, менікі негізі болмай қалды мынау ше. Айттым ғой мен Twitter сызамаймын деп. Дәу болып кетті, бағана бірінші сызғам әдемі шыққан еді. Менікі динозавр болып та қалды ғой. Динозавр болып қалды менікі. Қазір көреміз енді. Даже менен де черттар бар ғой сызамайтын ше. Может, менікі жақсы шығар деп ойлап тұрмын енді ол черттардың қасында. Неше игрок бар? 2, 3, 4, 5, 6 игрок екен. Бірінші раунд дейді, кеттік. Кімге дауыс береміз? Мынанікі әдемі шыққан ғой, мыналардікі. Мына біріншінікі әдемі шыққан негізі ше. Сондай салмадым ғой енді, мен қайтамыз енді. Так, енді келесі менікі шығар, менікі шығатын шығар. Е, достар, айттым ғой, мына жүрексіз қойған мыналар. Қуама бірдеңе бар ғой. Осыларға кім дауыс береді деп ойлаймын да, иә. Тупой ма или түсінбеймін осындайларды ше. Міне, мына жер көрсетіп тұр ғой, Твиттердің суретін бар ғой, неғып жүрексіз жатыр? Әрине, менікі әдемі шыққан ғой. Менікі әдемі шыққан, конечно, конечно, менікі әдемі шыққан. Менікі әдемі шыққан. Мал екен ғой мынау ше, таза. Болды, достар, біз газель айдаймыз, болды. Бірақ біз екінші раундқа өттік деген ойдамын. Негізі расымен мойындаймын, Твиттерге ұқсамаған менікі. Бекер шықты осы Твиттер деген бәле ше маған ше. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз ғой, ото. Ұзақ болып кетті видео дейтін. Так. Сендер давай лайк басып, арнаға тіркеліп, барынша мен қолдап отырыңдар, достар, давай жас блогерді, жас ютуберді қолдамасаңдар, кімді қолдайсыңдар сонда сендер? Давай лайктарын басып, арнаға тіркеліп отырыңдар. Ал осымен мен видеомды аяқтаймын, достар. Қазір енді осыны соңына дейін жеткізіп тастайық, сосын видеомызды аяқтаймыз, достар. Так, кім жеңді екен? Мынау жеңді, в общем, Боди Яраф дейтін жеңді. Осымен біздің видео соңына жетті. Ал келесі кездескенше сау болыңдар, достар. Мен интернетімде онша болмай жатыр, достар. Так, суретін көріп жіберейік енді. Осымен видео аяқталды. Видеоның соңына дейін көргендерің үшін өте көп алғыс айтамын. Ал енді осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарияға енді келесі қандай Roblox ойын ойнайын, немесе қандай ойын ойнайын, соны комментарияға жазып кетіңдер. Ал мен видеомды аяқтаймын. Қош, келесі кездескенше сау болыңдар.